көп адам дүниеге бой алдырған, бой алдырып аяғын көп шалдырған, өлді деуге бола ма, ойлаңдаршы, өлмей тұғын, артына сөз қалдырған. Қазыналы қазақ әдебиеті ғылымының танымал әдебиетші ғалымы, қабырғалы оқу ордасы Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университеті ұжымының ұлағатты ұстазы, филология ғылымдарының кандидаты, Қазақ филологиясы кафедрасының профессоры, тіл жанашыры, өлмей тұғын артына сөз қалдырған Серікқали Ғабдешұлы Шарабасов ұстаздардың ұстазы болды. Серік Шарабасов Махамбет атындағы біздің университеттің орны толмайтын ерекше ұстаз еді. Ол алдымен балаларды жақсы көретін, студенттерін жақсы көретін. Ол адамдарды жақсы көретін, соған үйрететін. Ол ұлылардың көзін көрген, ұлттың парасатты сөзін терген, көргенді, көрегенді азамат етті. Серікқали Ғабдешұлы Шарабасов 1946 жылдың 7 тамызында өзі әр сөзінде аңыз қылып айтатын өңіріміздегі жақсылар мен жайсаңдардың елі, жаңа қала өңіріндегі большевик колхозының балдырған елді мекенінде дүниеге келген. Кіндік қаны тамған Шалғайдағы шағын ғана балдырған ауылында бастауыш мектеп табалдырығын аттап, ақылшы да абзал ұстаздарынан алғаш хат таныған, талапты да талантты ұлдың балғын да балалық шағы сол өзі туған кең шарында қалғаны Серікқали Ғабдешұлы ғұмырының соңына дейін сағынышпен еске алатындай санасына сақталып, жадында жатталды. Менің өзімнің оқытушыларым күшті болды. Мұғалімдер. Бастауыш мектепте оқытқан Садық дейтін мұғаліміміз болды. Ой, оқысы келгеннен Құдай берді ғой. Таза жазу дегенде, математика дегенде, тағы да басқа кәдімгі оқылатын пәндерді сол кісіден үйренді. Жаңғаланың қызыл мектебі деген болды. Республика еңбегі сіңген мұғалім Қабадаш Нұрымғалиев дейтін басқарды. Ол мектеп дейтін тамаша болады. Одан кейін Сейтқали Меңдешев деген мектепті оқыдым. Онда тәрбиеші айналайын Мұханғалиева Бақыт дейтін апай. Ол кісі бәрінен мықты болды. Және ер балаларды бұлай бағындырды. Біздер тентек ер балалар Бақыт апайды көрген уақытта жынын алған бақсы ұсап салбырап қалатынбыз. Ал одан кейінгі өзіңіз білетін шет жағасын жоғары мектептегі Абухан, Мәтшанаға, тәңіртінен кешке дейін институттен шықпайтын. Солардың үлгі өнегесін алып отырып, шаршадым деп айту ұят емес пе? Керектесінің қылмысы болады. Міне сондықтан да мен қолымнан келгенше әрине уақыты келген уақытта демалатын шығармыз. Сонау студент кезінен ана тілімізге деген жанашырлығымен ұлт мүддесі турасындағы талмас ынтасы, һәм белсендігімен болашағынан ел сендірген Серікқали Шарабасов институттағы түрлі үйірмелер мен іс-шаралардың бел ортасында жүрді. Серікқали екеумізді таныстырған, табыстырған, достастырған бұрынғы Орал пені институты, қазіргі Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университеті ғой. Енді Серікқалидің қарабас туралы айтсам, бұл бір білімге өте құштар болып келді. Сөйтіп жүргеннен кейін екінші курсқа келгенде мекен Лендік стипендия болды. Бұл деген бір өте сирек берілетін бір сондай жағдай еді. Соны Серікқали институтқа түскен бірінші күннен бастап бітірген жылдарға дейін бір төрттік алған жоқ, кілең бестікпен институтты аяқтады. Қызыл дипломмен аяқтады институтты. Иә, сөйтіп Орал өңірі газетіне екеуміз қызметке бірге келдік. Артынша кеңес әскері қатарына шақырылып, отан алдындағы азаматтық борышын абыроймен атқарған ағамыз алдағы өмірінің бар мәнісі әдебиет әлемі ғылымының тұңғиығына құлшына бет бұра бастауымен байланысты болды. 1972 жылы білімнің қара шаңырағы атанған сол кездегі Киров атындағы Қазақ мемлекеттік университетінен ғылыми зерттеу тақырыбын алып, қазақ әдебиетінің әуле жанр әңгімелеріндегі кейіпкерлер мінезін зерделеп, жүйелі зерттеулермен айналысты.
Қиындығы мен қайшылығы мол ғылым сапарында Серікқали Ғабдешұлы өзі рухани әкем деп әулие тұтып, фәниден көшкенше әсте аузынан тастамаған қазақтың Қабдолов атанған бір туар тұлға. Ғұлама ғалым, зерделеп зерттеуші Зейнолла Ғабдолов жолықты. Таңдаулыда талантты шәкіртіне үлкен үміт артқан, ұстаздардың ұстазы ағамызды да сардар етіп өз сапына ертті. Жекең туралы сағаттап айтып ол. Зейнолла Ғабдолов бізді аспирантура қабылдағанда, бізде 14 адам қабылдандық. 4 аспирант, 10 ізденуші. Бір-екі қыз болды өзіңіз сияқты. Сонда айттым, мен сендерді 14 облыстан жинап алдым. Бір қаладан. Сендер облыстың бетіне шыққан қаймақсыңдар. Сендер ертең елдеріңе барған уақытта осы Астанадан алған ізгілікті, білімді, ғылымды өз отандарыңа себулерің керек. Осы шауып кесіп түсініңдер. Содан кейін деді, сендер бір атаның балаларсыңдар. Сендерде әлгі бізді құртып жүрген трибализм дейтін, 300-ге бөліну дейтін болмасын. Шыннан да солай болды. Қарасаңыз, біздің әр біреуіміз шыннан да араб Есменбет деген жігіт болды Семейден. Қысқасы бір ғажап. Сөйтсем, Ғабдолов әдейі істейді екен оны. Яғни оның әр облыста Ғабдоловтың ізгі идеясын, ұлы Әуезовтің идеясын, Абайдың керемет жарқын мінездерін жеткізетін біз Ғабдоловтың сардарларымыз. Иә, ұлағат ұстазының ұлы сеніміне селкеу түсірмеуге тырысқан шәкірт Шарабасов өмірінің соңына дейін алға қойған мақсатынан айнымастан табандап, қара сөздің қамбасы, қазыналы қазақ әдебиеті ғылымына ағадал ерен еңбек етіп, осы соқпақты жолда аянбай тер төкті. Бүгінде біздің батыс өңірінде барлық тіл маманы, әрбір әдебиетші өздерінің Шарабасовтың шекпенінен шыққандарын мақтан етеді. Үлкенмен, күшімен де араласып, жүретін даңғылында дара басып, айыппа айбанасып тұрса керде жайықта Серікқали Шарабасов, жарасып шашсыз басқа қасқа маңдай, біреуге алынбайтын тасқа малдай, ілмейсіз көзіңізге әкімдерді, білмейсіз сақтануды басқалардай, мен білсем кеудеңізде арыстан бар, тентектің талайымен алысқан жан, қонымы басыңызға жетпесе де, толып жүр қасыңызда данышпандар, қанша уақыт кеткелі де біз үйірден, білмеймін кез болды ма сіз елген, нарқыңыз көтеріліп қалқым деумен, қалпыңыз сол баяғы қызы ерген, болса да құмыр келте, ғайып өмір, өтсе де бастан тірлік жайы небір, жосылып қара сөзден дес бермейсіз, қосылып шаңырақта жайық еділ, күн сайын тиістісіз тілеугаға, керек қой шілпіктерге тіреудара, қайыққа көппен бірге сыймайтын жайықта Шарабасов біреу ғана. 1975 жылдан өмірінің соңына дейін өзі тілеп шыққан бүгінгі Махамбет Өтемісов атындағы білім ордасы қабырғасында сүйікті студенттеріне білім беруден жалықпаған, бар ғұмырын ғылым қарнаған Серікқали Ғабдешұлы қаншама шәкіртті қанатының астынан түлеп шырды. Алайда абзалды аптал азаматтың өңірімізде көзі тірісінде Шарабасовтың тегі аңызға, ал өзі абызға айналды. Бұл кісі тек қана осы мамандық емес, қазақ филология мамандығы оқытушылар мен студенттер жалпы университет ұжымында ел арасында қаламызда, облысымызда, қала берді республикада үлкен беделі өзіндік орны бар ғалым ағамыз. Тәжірибесі мол, өте дарынды адам деп айтуға болады. Жан жақты, тіл болса тіл, білімі болса білім, уақытын аямайды, уақытымен санаспайды. Кейде ойлаймыз, бұл кісі үйіне қашан барады екен. Үнемі қашан
көрсенде осы университетте кафедрада немесе студенттермен қасынан табылады бұл кісі. Тағы бір Серікқали ағамыз туралы айтатын болсақ, бұл кісі өтен үлкен ғылыми мектептен өткен адам. Ол ғылыми мектеп кезінде қалыптасқан әлде жаңағы өте күшті мектеп деп айтуға болады, мақта мектеп деп айтуға болады, ол академик Зейнолла Қабдоловтың мектебі. Ерен еңбегі үшін еленіп, Серікқали Шарабасов еңбектегі ерлігі үшін тіл жанашыры Қазақстан Республикасы Конституциясына 10 жыл медальдарымен Қазақ ССР оқу ісінің үздігі, Қазақстан Республикасы білім беру ісінің құрметті қызметкері төсбелгілерімен және бірнеше мәрте елбасы Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігі, облыс, қала әкімдерінің алғыс хаттарымен құрмет грамоталарымен марапатталды да. Серікқалидың отбасы үшін, достары үшін, ұжым үшін орны ерекше екендігі сол, біз оны әлі ортамызда жоқ екен қайғырып еске аламыз. Ол доктор болмаса да, ғылым доктор болмаса да, оның Қазақстан жазушылар одағының көрнекті мүйізі қарағайдай жазушылардың арасында, болмаса филология саласындағы, соның ішінде тіл саласындағы мамандардың ішінде алатын орны, беделі, сыйластығы ерекшетті. Серікқали Ғабдешұлы өзінің денсаулығын аяп, жұмыстан тайсақтап, жалқаулыққа бет бұрған азамат емес. Ол әр уақытта өзінің алдына қойған мақсатын орындау үшін барлық мәселені ұмытатын еді. Тек қана сол алдына қойған мақсатты орындау, университеттің өзі жұмыс істеп жүрген ұжымының беделін арттыру мәселесі, оларға жақсы ат алып келу мәселесінде ол аянбай еңбек етті. Серікқалидің біздің ортамызда жоқтығы әлі де алдағы уақытта да білінетін болады. Бірақ біздің қолымыздан келетіні Сәкеннің ғылыми еңбектерін, оның берген дәрістерінің мазмұндылығын, жалпы тәрбиелік жұмысындағы ерекше өзгешеліктерін әр уақытта айтып, жастарға жеткізу, онымен бірге жұмыс істеген ұстаздардың ұжымының басты парызы ғой деп есептеймін. Серікқалидің біз үшін орны ерекше екендігін, олай болса оның отбасының да бізбен бірге екендігін естеріне салғым. Кітап тағыз, тарих тағыз, жыр тағыз, із қалмаса неғып жүрміз қарда біз. Өмір күрес, өмір егес қызғандау, адам үшін ең жаманы із қалмау деп ақын Қадыр Мырзалы жырлағандай, ағамыздың да жете алмай кеткен армандарын жалғар соңында әспеттей жары, екі көзінің ағы мен қарасындай Жайық пен Еділ есімді қос ұлы, бала келіндері және балдай тәтті немерелері қалды. Өлмек емес абыройың даңқыңда, өшпес мұра қалғаннан соң артыңда, қазағымды алға тартты қашанда, азаматтар нар тұлға.